намаз немесе дұғаның қабыл болғанын, болмаса қабыл болмағанын қалай біле аламыз деген мәселені әрине ашық, нақты осындай жағдайда қабыл болып жатыр деп айту қиын. Өйткені бұл Алла тағаланың тарапындағы дүние. Себебі біз намазымыз қабыл болып жатыр деп ойлайтын болсақ, бізде белгілі бір деңгейде тәкаппарлық пайда болуы мүмкін. Яғни менің жасаған намазым қабыл болып жатыр. Демек мен жаңағы Алланың алдында сүйікті құлмын деген сияқты. Болмаса менің жасаған құлшылығым қабыл болмай жатыр. Себебі Алла тағала мені қабылдаған жоқ. Демек мен ары қарай құлшылық жасауымның мәнісі жоқ деген сияқты түсініктер қалыптаспас үшін адам баласы негізінен қабыл болып жатыр ма, болмай жатыр ма, қабыл болып жатқан шығар деген үмітпен қабыл болмай қалуы мүмкін деген күдіктің арасында болуы тиіс. Сол себепті де бұны нақты ашып айту қиын. Бірақ дегенмен де адам баласы белгілі бір деңгейде ыждахаттанып, шабыттанып, жаңа руханияты артып, Аллаға деген жаңағы ықыласы артып, белгілі бір деңгейде өзінің ішкі жан дүниесінде жақсы бір өзгерістер болып жатса, бұл үміттенеміз, жаңағы Алла тағала біздің құлшылықтарымызды қабыл етіп жатыр және біздің рухани мәртебеміз ары қарай көтеріліп жатыр деген мағынада. Әйтпесе нақты мінекей менің намазым қабыл болды, болмаса бәленшенің намазы қабыл болмады деп біз нақты айта алмаймыз. Яғни Алла тағала бұл жағында бізге бұған нақты бір критерий беріп қоймаған. Сол себепті де үміт пен күдік ол исламның негізгі қағидалары болып саналады. Соның ортасында болу үшін біз әр уақытта қабыл етсін, қабыл болса екен. Алла тағала жаңағы намаздан кейін де дұға жасаймыз ғой. Біздің жасаған намаздарымызды қияметте жүзімізге ұрма деп. Яғни егер Алла тағала қабыл етпей жатқан болса, ол тәкаппарлық араласып жатқан болса, рия араласып жатқан болса, оны Алла тағала қабыл етпейді. Сондықтан да біз жалпы осы мәселеде сақ болуымыз керек. Ал енді құлшылықтың қабыл болуының негізгі шарты бұл оның рухы саналатын ықылас. Ықыласпен, ыждахаттылықпен, ынтызарлықпен, тазалықпен жасалған құлшылық міндетті түрде қабыл болады деп үміттенеміз.